Алейкум, достар, сізбен бірге мен, Ерока. Ассалаумағалейкум, достар, сізбен бірге мен, Ерока. Иә, мен гильдия аштым. Кезбанда деген. Кезбанда деген, иә. 20 адам кіре алады. Әлі 15 адам бар. Достар, осыған қазақтар кірсін. Қазір гильдия айдиін сіздерге жіберейін мен. Гильдия айди, міне. Қарап алыңыздар, осы гильдияның айдиі. Кіргілеріңіз келсе, тез-тез асығыңыздар. Орын аз. Қана 15 адам кіре алады тек. 15 адам, достар. Сондықтан тез-тез үлгеріп алыңыздар. Ал, кіріп алуларыңызға сәттілік. Сосын комментарияға өздеріңіздің никтеріңізді жазып кетіңіздер. Сол кезде мен мына ящиктен қараймын, кімнің нигі, кімнің нигі емес, оны қарап алам. Сосын ана никтерге қарап сіздерді кіргізе беремін. Уыс 1,50 болу керек. Комментарияға өздеріңіздің никтеріңізді немесе айдилеріңізді тастауды ұмытпаңыздар. Ал ендеше, сіздермен болған мен, Ерока, амандықта жүздескенше.